30 жыл бір шаңырғасында тату-тәтті ғұмыр кешу бүгінде кез келген жанға бұйыра бермейтін бақыт. Әсіресе тұрмысты қиындықсыннан сүрініп жататындар көп. Ал Жазықбаевтар әулеті ел тәуелсіздігін енді алып, еңсесін тіктеп жатқан шақта жаңа өмірге бірге қадам басыпты. Олар өздерінің шыдамдылығымен бір-біріне деген ерекше ілтипатының арқасында ұлы-қызына үлгі болып келеді. Когда я училась в Алматы. Алматыда білім алып, оқуымды бітіргеннен кейін Нұр-Сұлтан қаласында қызмет еттім. Өзге қалада жүрсем де әрдайым ата-анамның қолдауын, жылулығын сезінумен болдым. Менің әр қадамыма қолдау танытып, қолтығымнан демеген жанашырлығын ешқашан ұмытпаймын. Әкем мен анамның арқасында жаным қалаған мамандықты меңгеріп, көптеген жетістіктерге жеттім. Менің әр жеңісім осы кісілердің маңдай терінің жемісі. Нұрлан мен Ғалия шаңырақ көтеріп жаңа өмірге қадам басқан сәтте ел ішінде көптеген өзгеріс болып жатыпты. Сол аласапыран сәтте бір бөлмелі пәтерді пана тұтқан ерлі зайыпты бала да бағып тума туыстың да көңілін тапты. Керісінше, әр сындарлы сәт олардың жігерін жанып шыңдай түскен. Бір-бірін демеп табандылық таныта білгеннің арқасында бүгінде шаңырақта шаттық орнады. Ерлі зайыптылар жиенін қызықтап келін түсіріп әлек. Біздер осы алдыңғы жылы бір жыл бұрын таныстық. Содан кейін, 3-4 айдан кейін мен Арматтың ата-анасымен таныстым. Ол кісілер бірден мені жақсы жылы қабылдады. Маған да ол кісілер өз ата-анамдай болып, қатты ұнады. Бірден бір-бірімізге бауыр басып, барлығы жақсы, барлығы осылай тоймен аяқталуда. Шаңырақ иелерінің мерейлі датасына орай қалалық хал актілерін тіркеу бөлімі мерекелік шара ұйымдастырып құттықтауларын жеткізді. Ұлы мен келіні де дәл осы күні некелерін заңдастыруға бел болған. Шағын не болса да, оған бәріміз сыйып, көңіліміз көтеріп, жақсы тойлар болды деп санаймын. Қазір енді еліміз дамып, бәрі бар, тамақ та, көйлек те бәрі де бар. Бұрынғы заманда бізде бәрі талонмен болатын еді. ЗАГС-ке, білемін, ЗАГС-ке барғанда салонда новообращенец болатын еді. Соған барып, талонмен барып аласыңыз. Ондай былай өбір жоқ еді. Қазір ақшаңыз болса, бәрін табуға болады. Ер балдардың бәрін жолдасын құрылысқа үйретті. Ол уақыт сол қиын заманда жұмыс болмағанда бәрін жолдасым стройкаға алып келіп, соның бәрін бір комнат болса да біз өзімен тұрғызып, соларға қол ұшын беріп, қазір бір-бір үйдің отағасы болып, өздерінің семьяларын құрып, ата-ана болып, бала тәрбиелеп отырған орта жастағы балдар енді қазір. Інжу тас қанша уақыт өтсе де өңін бермейді, сұлулығы да ерекше. Сол секілді сырлы аяқтай сыры кетпеген сезім Жазықбаевтар әулетінің түтінін түзуі жүрді. Олар енді басты байлығы балаларының қызығын көріп, бұйырған ғұмырды бірге кешуден үмітті.